Әзірбайжандағы президенттік сайлауда Ильхам Алиев сайлаушылардың 86% дауысын жинап алды келеді. Бұл туралы елдің орталық сайлау комиссиясы мәлімдеді. Құзыретті органның хабарлауынша, қазірге дейін сайлау бюллетендерінің 92% сайланған. Оның қорытындысы бойынша дауыс берушілердің 3 миллионнан астамы Алиевті қолдап дауыс берген. Ал одан кейін сайлаушылардың 3%-дан астам дауысын жинаған Оруч Захид Магремоглу мен Касангулеев Кудрет Музафароглу келеді. Оларға 100 мыңнан астам азамат қолдау көрсеткен. Айта кетейік, кеше Әзірбайжанда кезектен тыс президенттік сайлау өтті. Додаға Ильхам Алиевпен бірге 7 үміткер түсті. Егер Ильхам Алиев жеңіске жетсе, 4-ші рет қатарынан президент болады.